Отбасы банкы ЕНПФ отбасы кезет сайтында өтінім бергенде тіркелген қателіктерді жариялады. Түсіндірсек, егер қажет сомаңызды жазбай кетсеңіз, мысалы, нөл саны өзгермей қалса, онда өтінім қабылданбайды. Тағы бір ескертетін жайт, соманың қасына қосымша таңбалар қажет емес. Мысалы, шотыңызда 1 миллион 340 мың тенге бар делік, өтінім бергенде үтір таңбасын қолданбағаныңыз дұрыс. Яғни, цифрларды рет-ретмен жазу арқылы нақты соманы көрсету керек.